Узган ғасырның 90-шы иларында көп кіне шәһәрләрдә шешек атқан ұйышқан жинәетшіл түркімнер, яке группировкалар инде бір қойшанда қобатланмас кібік еді. Әмі әлігі тема енеден қалықты. Бұ нәрсе білен бейлі? Эфирда Тояну нуктасы тапшыруы. Исәнмісіз. Хайлы кеш, мұхтарам қонақлар. Олда яңғыраған фикерге қарашығызны тимәлі арашада жеткере аласыз. Яшілге басып келешуігізні, қызылға басып келешмәуігізні, оқ бейтарафлық нейтралитет белгісі. Социал шелтерлерді жылплощадка микрорайында полицияның махсус отряды хоккей ойнаған 30-ға яқын яш өсмірні тұтқарлаған деген хабар таралды. Мұның турында сіз де шұлақ ішіткенсіздер. Оларны бірік яшлар түркімінде қатнашылары болуына текшіргенлер. Мне бу нәрсе белән бәйле, Әлфия, аңлатып китсәгез иде. Бу очракны хокук саклау органнары күзлегеннән карарга кирәк. Биредә полиция органнарына әлеге урамда яшәүче кешеләрдән хәбәр керә. Биредә корал кулланып җинаят кылынган дип хәбәр итәләр, шунда ук оператив төркем, полиция хезмәткәрләре урынга килеп тикшерә. Биредә бик күп сондагы еш өсмірлер түркімі, оларына әлбетті әйінді жинайет болған екен, әлігі қабәріні текшіріге керек. Әйінді түркім, еш өсмірлер, оларының энергиясы көп, олар енді тоғышлана башылай, шулай еттіріп, оларыны тынышландырыр үшін, мақсус закон негізінде бірінде тәртіп бұзу екмінде, оларыны тынышландырып, шүгел әтелер. Хәм әлбетті әйінді мәтбуғат шараларында язылғанша, оларына текшіріп, қәлбірсінде... Барбақ сілерін олып, үйлеріне жібергенлер. Хәм әтейінлеріне бәлік болмағанларын жеткіргенлер. Мұны мұнда оңларға керек, әлбетті, бір ұяқтан қорағанда, шушы хоккей площадкасында ойнаушы болылар, шында ойнағаш, әнелер тыныш болырға тиеш бетінді. Хәзір онда шығарға да қорқырға тиешлер ма? Мұны бұл нәрсе тұрында сөйле. Ойнарға шығу қорқыныш деген сөз болырға тиеш түгіл. Мұнда бегерек те балалар шыққан екен, олар балық болмағандар шыққан екен, зурлар шулай олар күзеті болырға тиеш. Егер де ойнарға шыққан екен, олар бетінде ойнарға ғана спорт білен шұғылданырға ғана тиеш. Бірін де тәртіп бұзырға тиеш түгіл. Үшқынсыз бұл медиасыз керек, башылай бәр. Егер де мұнда қорқыныш болмаса, бұл барлық қазір хоккей шушындай орнарында шулай текшелер деген сөз түгіл. Бұл ең мүхімі шылай бәд? Әйе, мен журналистик шығу бойынша әлігі материалда ол енді күршілер білен сөйлеші, хәм оңарға етелер. Бірі де ұйынларғына түгіл, балалар арасында суғышу, хәм толашу ұшырақлары да болады еп. Шын кешінен да мені тіккіне түгіл бейді. Мен нәрсен үткен едім, мұнда бір сөз болды, шүгәләтелер деген, әйімі? Мен анда кадрларына қорап бардым, анда кішілер құлларын артқа қойған, шүгәләгенлер, хәм баралар. Білесіз мұ, шүгәләтелер деген сөз түгіл, оларының ашуын шығардылар, оларыны бір-бірсі алдында мүскін етіп көрсеттілер, оларыны бүгінгі минутта тіге кемсеттілер, әйімі, мәсхәрәләділер. Олар тағында ашуланып қалды, ол балалар бүгінгі күнде бандит болмасалар да, ертеге олар бандит боларға тілекләрі болашақ. Шынки мені полиция келіп шығып, ярамай кішінің ғырурлығына қағылырға. Сұлдан Япас, келешесі ме әлігі фикір білен? Балаларыны бетінде балайттырып, бір-бір салдында тіге түбәнсті Бұлар еш өсмірлер бетінде, бұлар арасында... Әгер де алар шекленелер екен, ол уақытта енді біздің полиция қызметкерлері дежуртырға тиеш, біз балаларымызды шығарға мүмкіншілік болырға тиеш бетінде, хоккей площадкасына болса да. Бала бет әлі ойнап та тіркелеші балар. Әлі ол жинаятшы түгіл, оның жинаятшылығы расланмаған, әйімі? Әйе. Онда келіп шелер де, әйімі, нендейдер формула абзайлар. Оларыны кемсеттілер. Ашуларын шығардылар. Хәзір олар нешіктір ұш алырға тұрышашақлар. Міне бар шынды айбір, яш өсмірдейме, нақаққа ғайыплейлер екен, бұл үшіні үшлерге керек деген. Мен әні өзімден білем бұл айбірін. Мұнда үлішше келіше де келішмеске де бұлай. Біріншіден бұларыны мен балалар деп атау бәлі бәқәсілі. Бұлар, шынки, мен шыл 90-шы жыларда өскен кішіларға айтам, балалар деп башларынғана сипау дұрыс түгіл. Екінші жақтан психолог, Ескендер әфендімен келешем, шынлыпты шүгәләту бір-бізден кемсіту. Шулық вақытта шушы вақиғаларының аяны іш нәтижесін ақыр шекте полиция вәкілдерді. Алар жауаплы болып қала, аларға татырға тұру келе. Хәм аларға шетебіз. Шуан көре, бір яқтан қарағанда әлбетті қатты жаза да берге керек деп өлем мен. Алдан ұқшылай беріп қимасаң, қазір біт қалықта бек ақылыландым, біз YouTube-та көріп тұрабыз, әгерді ғадегіне ЮХД қызметкәрі тоқтатса да, тіге сұрау беріп үлгіргенше, бойынды YouTube арап өскен бала,
дұрыстырайға кіші, оны сұрау бері білгірі. Хам, біз қары вақыт нешіктір, өзі біздің құқықларымыз тұрында көп сейшеп, шу вақытта кіші құқықлар тұрында ойламыз. Барызда закон қысаларында, дейді Әлфия Пашылай бәді. Полицияға қабер кірі, жинайет қылынды деген құрал қолланып, жинайет қылынды қам соғышы тұрында қабер кірі. Олай десен, міне, 2 февраль күнігіні Қазан шахарында суд хүкімі болды. 16 жылда полиция қызметкерлері тарапынан 7 жинесіл әғзе қолға алынып, оларының іші текшіріле башлады. Әлігі қолға алынған вақытта әлігі түркімнің ұйыштырушысына 20 еш, 6 кішіге, 6 кішінің еші 17 ештен 15 еші қадар. Бұлар бет еш өсмірлер, бұлар балиқ болмағанлар. Оларының қылынған жинетлерін қорасаң, шешлерін өретіра. Олар біздің толау, құрқытып талау, бұл енді разбой деп аталай бет, әруші айткенде, кіші ұрлау, кішіні құлыққа алып, кіші қызметінен файдалану. Хәм сексуал характердағы күшілеу. Әміне, егер де оны қорасан, оларда еш өсмірлер. Қазіргі вақытта оларға қората мені жинайет іші ұқылды. Олар енді қазір 2 ел ішінде балиқ болдылар көпісі. Мұнда бет жинайет іші ұжы ашланды, онда бар факт, айымы? Әмінда білуімше, нәтижеде, мұнысында, әмінісінда жинайет жоқ мұнысында. Бітінісін жіберділер, мұне шыл-шыл. Жіберділер, айымы? Сигнал болды дейілді, құрал қолланылды дейілді, әмі құрал расанмады, әмі кішілеріні, бұл еш өсімірлеріні мұсқылайтып қалынды. Құдай өк текшеріге керек бет. Ұрамға келдің де, анда бет әлі бір ебірді көрмейсің, анда еш өсімірлер талыпқа. Олар ұжы өзлерінің иптешлерін яқылап, олар тоғышлана башылай, олар секіріне башылай. Оларына тынышландырыр үшін, нәрседір үшлерге керек. Шыны келіп, енді сіз кәнерім келігіз әлі селеші келі деп кіне болмай, әлбәтті. Қарағыз әлі, Татарстан бойынша ішкі ішлер министр Артем Хахорин ведомстының кенайтілген коллегесі барышында ұзған елған әнтішелер ясағанда ішқан жинайетшіл түркімлер арасында жинайетіні кесетуге айрым басым ясады. Юққағына түгіл бетіне бұнды айрым ұшырақлар, біз мұны информацион сәбәп боларақ олдығы, емі айрым ұшырақ, әлбәтті біреу ғына болса, мұнды ғамәлілер қылынмай, шына да мұнды рейтларда ясалмай. Хәмеде ғызәлі видеозманы қарабызы ғанар дауам етір біз. Соңғы 20 ел ішінде ұйышқан түркімлерінің 100-ден артық лидері еріклерінен мәхрум етілді. Шуларының 19-ы ғымірлікке қолғанлары барлығы 7160 елға хүкім етілді. Бүгін республикада 1990-шы елдердегі хәлләріне зор жинаятшыл түркімлеріне іске де алмайлар. Бұл хұқық сақлаушыларының бірге ішлеу нәтижесі. Ұйыштырылған жинаятлар ашықланса да, олар орнына башқалары қолқып шығу мүмкінлігін ұнатмасқа керек. Бұл мәселеде һәр уақыт уяулық сұрала. Келісмей мүмкін түгіл, шыннан да, әлбәтті 90-шы иылларда мұнда заманасы шынды едейм, әлбәтті ол қаталарыны қабатламасы үшін бүгін кесету есу әлбәтті керек. Мұнда екінші яғы бар, 90-шы иылда отырушыларының көбісі шықты бетінді, мұнда олар артында неде болса көзету керек мұнда неше көлесіз сіз? Мұнда егітлер сүйешкенше, мұнда бұл фактын айтсек, звонок болғандыр енді ол, звонок болғанды звонок болғаш полиция шығырға тиештір енді ол. Но онда бет қарап тұрға ба, мұна полиция келіп үлгірмей, бүтінісі қоша бастары, жыға бастары, неге екен ол. Но олардың шик түші бетіні полицияның, бұлар неге қошалар екесің? Матурына келіп, матурына сүйрешкенде, басып тұрғанда, есті ол виноват өлікен, неге қошарға тиеш? Мұна шаң өкірі текшіріға тиештерді, бұл профилактика үштірінде. Ну, ол бет жинайет түркімлері ғымыр өнен ғымыр. Қарақтар, біз шакур қарақ дебес, ол нәрсе шоу жинайет түркімбетін. Мәскәуде черный кош кіріп жібереміз, кинолар қараймыз, олар бізде де болған бетінде ол, Татарстанда болған. Поэтому ол қайдар 90 жылдығына түгіл, 50-де алда да болған бетіндейлер. Ну, болыр мекен қазір, боларға, мұна шолай біз біраз текшеріп қарап тұрмаса полиция халқы, ол алайда боларға мұрыз. Біз бетінде езілеген күшіні бітірдік, еш-еш жегітлеріні көміп қойдық, бір-бірсіні бітірділер деген шекілі. Мұнда шығалар 90-шы елалар. Есе ол моторына өзіне барған екен, есе аның артында назор еғу екен, ол официал назор білен шығалар қойса білер. Назор болғаш, полиция текшіріп тұраны, ине барып, не барып, текшіріп тұрға тиеш. Назор екен, ол шығайында. Ну, қазір яңадан кіріп кетерге, шулық ішке бік қиын. Еш өсмірлер, кенділер, олар бік кіріп мәскеді мағыт. Әсі 90 жылар қойтса, ол ек қойтмасаны. Мұна қарағысағыз, біздің статистика бойынша, онда 300 ұғалын үш құлғатылған, 700-ден артық кіші ұтыртылған шул неленді түркімлердің егітлері. Онда көбісі экстремизм,
Onlar piramida finansовые, onlar UFMS-та қойадыр іш көтерілген. Әміне именно бандитский, так, жилки кебек, онды іштер почти юқ. Алла болса, Алла берсе болмасын да енді олар. Шоңа көрі полиция, ну, біз бітін халық, өзі біз не бұлар дұрыс іштері өтмесек, балалар бұзылашақ. Закон бойынша іштерге тиеш полицияда. Закон бойынша. Ну, заварить не бутерин не обязательно, а мама была килибана окружает, а бутерин бутерин, только шлер да бар. Койдар виде камеры сюда был, а может шлер генде, койдар аларын теге, ниши готова был. Шлер да жерге, может, корап бар микен, юк микен, анда нерсе шлер икен, деп. Конкретный шлерны, анлар шақыртып, шешерге була. Ну, бу... Бірақ устрашение да бар дұрын, может, керек дұрын. Түбіннен өк әгерді ғаныш жопмасың, әлбетті, мұны тұқтатып болмайша. Ақша жиу үнді башланды. Міне мұнда, әлбетті, әйтенеге нәрсеге иқтибар түрге керек. Мұның тұрында біз сөйлесу бізіне рекламадан сын давам етірбіз. Татарстан Яңа ғасыр каналында таяну нұқтасы тапшыру. Біз дауам етебіз. Рекламаға кетір алдынан біз енді мәселеше башладық. Енді 90-шы иылларын еске түшірдік. Әлбетті, шағыштырмай мүмкін түгіл. Әлбетті, біз әлігі, өзі бізінің тарихы бізіна, шушы қорқыныш күндеріне, шушы вазғиятіне біз ұнтырға тиеш түгіл біз. Әмі ең біріншілерден болып біт, мұна біз түрлі жерлерде болған еттік. Әлфия ханым, Татарстанымызда біт, мұна біріншілерден болып бітіргендер, шулай біт? Әйе, мұна Россия түбекләрі орасында Татарстан ұйышқан жинайшыл түркімлерге қоршы ең бірінші күреш иғлан етті. Шушы 20 йыл вақыт ішінде жинайшыл түркімлерінің юзлерші әғзалары, хәм лидерлары жинай жауылдығына тартылды. Шуларының 20-ге яқыны ғымырлік еріктен мәқұрым етілді. Міне сюжетті көрсетіп кеттігіз ебет. Хәм қолған жинайшылерінің хүкім сұрылығын бірге құрсың, 7000 йылдан артып кете. Бұлар енді Татарстанның бүтін республиканы дірсіл кетіп тұрған ең яуыз Хади Токташ жилка мені айтып кеттеге бітті. Шалының 29-ші комплекс ағзалары. Кино пленка, квартал ағзалары, жинайшыл түркім ағзалары. Бұл есімлеріні тағы да көбейтіп, айтып кетіп болар еді. Қазірге уақытта олар енді өзлерінің сұрықларын олдылар. Хәм өзлер... еріклерінен мәқұрым етілділер. Хәм шулай оқ, мұна өткен елғы сонларына да мен әзірлеп келдім. 2007 елда ұйышқан жинайшыл түркім әғзалары тарафынан қылынған 720-ден артық жинайет ашықланған. 554 кіші жинайет жауаптылығына тартылған. Шулай оқ, жинайшыл түркімлер составында қылынған 300-ден артық жинайет тіркелген. Қылынған 17 жинайет бойынша жинайет кодексінің 210-ші мәддесі бұл жинайетшіл бірлешмелер түзу деп атала. 9 жинайет іші қозғалтылған. Шулай оқ, әлігі мәдде негізінде 23 ұйышқан жинайет түркімінің 23 ағзасы хүкім етілген. Ғұмыми еріктен мәқұрым етілу сұрғы 247 йыл тәшкіл етті. Міне, бұл қорқыныш санар әлбетті бір... Құрғытма, маның жартының артығы, әйтеміз, пирамидалар, анар УФМС-тан бар, анар экстремистлар, үлікігі бандылар жоқ мұна мұнда. Айырқанды дәрішілер жоқ. Бармығы ұмен алар? 90-шы иллар, енді алар, менің ойлауым, шамына Рафаэл Габдрахович тәйтті, керек айтмаз. Біріншіден анарға ғар мәжбір етмей біз енді біріншікте. Әлікі заман түгіл ғар. Міна мен қатырлим әлі, екі группы ұчырашай трамвай үлінда. Трамвай ұзалмын чатырайы. 70-шер кіші, 100-шер кіші қолық құрқып қарап тұрайдар, 20 минуттан, қазір 5 минутта алып кетелер. Ол яққа қалса. Анан сен нәрсесі білен айырла, қолық саны бойынша мына түркімдерде. Ана бұсыңғы кеткен 3 жинайет іші ұзған елда. Анда 10-15 кіші әлік 100-ден кіші қатнаша массовый салай бетінде. Ендер өзілеріне қората бір романтикасы бар ұйыл вақытта, өзіне бір церемониясы қар, андай нәрсе бітті қар, бар тек иқтисады мәселелер. Мына бұсыңғы жұрақлар бүтін сөталау бетінде анданы, құлыққа алып кішілерін ішілеткенлер. Аннан сен тағын бір, енді бұсы бік қорқыныш нәрсе, бік тез жиылалар, бік тез тұралалар. Чүнкі мына бұл қазір керезі телефондар, мобил әлімте. Мына бұл авиация үш районында сүңгі мына түнгі кафеға хүжім еткенде, оларын хүжім етіп, тормар етіп, хужаларын қинап кеткен елдер, 20 минутта жиылып, 5 минутта торалдылар.
полиция қызметкерлері келгенде де үш кіші де қалмады. Но видео камераға кәр бірсі түшіп барылғаш, түн ішінде шол 42 күн кішіні тұтқарланды. Ондан соң транспортлар бар бітінің көбесінің ұлыптешілерінде шәксі. Шәкәрінің бір башынан, екінші башына 15-20 минутта көшіп келерлер. 90-шы жылдардан дейінерсені көз алдына кетіріп болмайын. Сұлтан апа, кімдер көбесінше тартыла әлігі түркімлерге? Хәм кімдер ұйыштыра көбесінше? Мен оның психологик портретін әзірек тәсвірласағыз еді. Ол группировкаларын ұйыштыручыларының үлкенірек ештегілер енді. Балиқ болмаған ешлеріне өзіне тарталар қорқытып, е болмаса уговор білен деп айтабыз енді біз аны. Олар эмоционал яқтан аларының түбен, интеллект яқтан аларының біраз ғана түбен интеллект өсіші. Эмоционал яқтан алар, мені ол балалар, теге тискері эмоциялардан ғана өзлерінен ендідір қанағатлік хисе алалар. Ол балаларыны біздің білірге бола енді мектепке че еште вақытта оқ. 5-6 еште біліне анды баланың ненді боласы өскештін. Әгер де біз өткермесек профилактик чаралар, эмоционал яқтан өсішін өзгертірге, аның кішіге болған мінесебетін, кішінің хистығыларын көре білірге үйрету. Әбаларда сочувствие, сопереживание деген нәрсе анды балаларда юқ. Оланың ойыншыққа болған мінесебетінден кетті, хаменде үрт хайуанларына, үйдегі ғайлы ағзаларына, хаменде біздің әйлене тередегі кішілерге, шақысларға деп айтамын мен. Аны білерге бола, хам кесетерге де мүмкін. Уақытында көріп алып. Әтенелерінің иқтибары жетмегеннен кетелер көбісі. Демек, ғайледен башлады. Ғайледе, деп ғайледе. Бірінші ширатты мұнда білесіз ме қойшам? Мені қазір мен рекламыға кетер алдымдан айткен едім, ақша жиылар башланды енді деп. Әліге Татарстанда ек, шынки біздің Татарстанда иқтисады қәл шоқты әйбәт кіне біздің бұ мәселеде әйімі. Турдан тұры бейләніш бар деп сәбесінсі. Турдан тұры бейләніш бар. Кішілер әгер өзлерінің күрелер әйімі, біреулер бай яшы, екіншілер ярлы яшы әйімі, шул ярлы малайлар, мәктепте жиылалар да бірнеше, байырақ балалардан оқша талай башлап әйімі, міне шыннан өсіп кете ол группировка. Ондан соң аларыны өзде адына тартырдай, кіші қәр уақытта да бола. 90-шы иылларда не үшін бардылар? Шынки ол уақытта кішілі болырға керек еді. Әгер де сен, есен братвадан, есен пацан, есен чушпан. Чушпан екенсің, түлейсің, пацан екенсің, сен хужа дүнияға, әйімі? Міне, шул әйбір бар. Кішілер қәр уақытта да еш өсмірлерінің психологиясында әлі тігі күтуге жиылып, кішілі болу неде бар. Ғаділлік орнаштыру деп та ойлайлар. Оларға бітаны ғаділлік деп аңлаталар. Жігітлер, ол ғаділ түгілді. Олар бет білмейлер, тігінің отанасы күні түні іштегенің, мұныңы ішіп ятқаның. Әйме, бала үшін бәрі бір бұ. Әйме, шул еш өсмірлер үшін. Олар ғаділсіздік көрген шекелі. Біздің Татарстанда әлі бұ бар. Әмі тұқтағыз. Бір әйбір. 90-шы yıllarda bizde группировкаларды бітірділер дейбіз бейді. Кішкіне-кішкіне группировкалар тігі, мен дейдір анда, низ дейдір тігі, сідір мұны сідір жиын уақыт еклер кішкінелергіне қолдылар олар. Қазан турында қазір. Қазан турында, әйімі. Олардан артық тауышта шықмады. Кімнердір бизнесқа кетіп барды. Кішкіне-кіне нешедір кішілік, бір 10-15 кішілер ішік алдында қар уақыт қалды. Садвара деп аталатырған малайлар, әйімі. Олар садвара, міне шул малайлар қолдылар олар. Қазір олар яшларына жиып кетірге мүмкін. Куп кіне кішіні отырсам, бәтін кішіні отырдып дір болмай. Біз группировкаларының бір 5-10 ең көбі процент қолқы түрмеге кеткен екен, қолғанары бәтінесі қолды бейді. Қолды мұнда кімдер қорқып қолды, кімдер шықмай бастады, кімдер қашты. Олар дүнияда, олар психологиясы бар. Бүтін жерде де шынды өзгәт мұсың елінар. Мұна сен бет шүші уақытта түбәл қамада өскен. Мені қартығы жинайшыл түркім әғзасы етіп тәрдім етіп дұрыс мұс. Әлбәтті шүші уақытта өскен кішілер мұны көрмей қалмады. Бұл көп шәрлерді болды. Ескендер де сейттен шынапта 90-шы елларда бейректе бұ шахар жерінде енді екінің бірсі. Есен анда, есен мұнда. Шынды 90-шы елларда мен түбән қамада яшадым. Өзім ауылдан шықсамда. Бүк ғажап қалдар болып етайды. Мәселен, сенің кейген кейімің дүріс болмаған үшін күні де, сенің тігі ұрыш әйткенде, үзгөй болғам кез. Мен ақалса барсы да әтиәнінің иқтибарсызығына бәйлі. Баланы, әгер де күні түні фәлән жерінде сілкіте алмыш етіп мәшғұл етсең, балам дей жерге бары білекмеймін. Уақытын қолдырмасқа, шылай бер. Ең бірінші мен ақалса, ең бірінші арасы нәшіл. Дәулетінің ғайыптарға бола полиция. Полиция енді оланды ақырғы нәтижеге нәтиже түгіл. Әне ғуынан алғанда, құрметлік нұқтар, сәбеплерге келгенде, мұны бүгінгі күнде яшушылардың үші түркімдерінің ұйышуына, кеңеюіне сәбеплер бар ма? Мұны өзіңіз айтып тұрасыз, бүгін күнде енді яқшырақ яшейбе шулай бет. Кіші енді өзі тілесе кім анан шығып та айырым ақшайшыларға мүмкін бет, Ескендер. Сұңғы yıllarda кішінің тұрмышы нашарая башлады сұңғы yıllarda. Қазір кішілердің, мұны ол иқтисадшылар да, саясатшылар да айталар. Сұңғы уақыт
уақытта доходлар табышы кемірді кішілерінің шуннан келіп шықты. Әлі тігі 15-20 ел елік ұтырған егітлерінің қайтуларында анытмасқа керек. Хәм хәр ішік алдында деп әйтік, хәр әлікі конторада 15-20 кіші қолды. Жөдет абы, мені үлдегі іштимағы, сияси, уазғайет білен турдан туры бейлі деген сөзлерді мұнда яңғырады. Мұның білен сіз келішесіз ма? Келішем. Мне много когда битенде яхшыгна яши без кабаги, мы мне мада элек утраганар яңадан шықтылар, үлкенлер үзлерне торталар дилашулык вакытта шулай бит. Бүгүнгү мне бүгүнгү яш усмурларны нерсе кызыксындырасың шушы төркүмнөрдө? Вакыт бит үзгерди. Вакыт үзгерди. Авторитетлер үзгерди. Лекин соңгу 2-3 жылда мына бу биздин иктисадта, эл биздин иктисадында болгон ауруктар бар тесир ите. Чүнки маддий хали күп калыптын мактанырлык түгүл. Мына бұл ешүсмірлерінің көбесі 70%-тан артығы шындай ауыр ғайелерден, социалияқтан ауыр халде болған ғайелерден көбесінің әті, енісі де үйіп. Шыңға көре, мына Искендер әтті бетінде, іптешінде көрген яқшай біріне, аның үзінде де бұлдырасы келе, оларға ақшасы үйіп, мына шыл тала бала. Шынсы, аннан сын екінші мәселейінде, бәлкі аңсы мүхим ректорде, дәулетнің мына идеологиясы болмау, бүгінгінге қадар. Білдіріс. Әйі, көп мәселе біз бітінде патриотизм турында, Юг бит, хаман, бары бір анарға тортыл бит, милер. 70-ші елларда идеология юг еді ме Советлар Союзында? 80-ші елларда нашыл тяп-ляплар қалқып шыққанда. 80-ші елларда идеология енді біте башлаған еді кооперативлар. 60-70-ші елда бір тяп-ляп еді ол, айымы? Бір тяп-ляп қына бар еді. Аны қатырлидер біздің мұнда генерал, ол ақытта как раз оперативник болған кіші, айымы? Менің аңлауым Шараф Ілефенді. Жоңа көрі, міне, ол уақытта екінші еді, идеология бар еді, әуіл мақсус тізілген бір кішкене ғана тәпләп еді. Тәпләп аннарсын ұсып кетті ол кімдеріндер, кімгәдір керек уақытта. Жылқы аннарсын келіп шықты. Әскендір, біздің фикірін аңладық. Мұна, Әлфепа, бүнгі күнді нінде ішілер бұлдырыла кесетуді, мұна бұлдырмауда, шошынды ішқан жіне түркімдерін тұқтатуда, нәрселер ішіленілі? Құқық сақшылары бұл үш бойынша бір қошанда қызметлерін тұқтатмай. Профилактик үш бойынша да бойынды мектеплерде де, балалар арасында да оңлату үшлері олып баралайы біт. Мұны бүгінгі күнде шында кірге құрқынышы болған, ебұл массашыларына көрген, көзеткен, өз ешік алдында көрген кішілерге қойда мүрежағат етірге керек? Әгерден енді де болса құқық бұзу ұшырағы болай екен, қар вақытта да ол енді біздің гіл ешеп келе тұрған номер 02. Қазір енді біттен... Участок инспекторына барға керек. Участок инспекторы қалыққа ең жақын кіші. Или яшыз мәрмелесі тұрған инспекторы жанына барға керек. Яшыз балик балалар тұрған сөз болғанда енді. Участок инспектор тұрпқысын алса әлбетті. Міне, Сұлтан Йопа, әтті әнелерінің ролі тұрында сілештік, емі? Әтті әнеге нәрсеге ықтибарлы болырға керек? Онда бет, яқшы ғойлерден дәлі көші кішілер бар. 14-15 ешілік бар. Нәнінде білгілері, нәрсеге ықтибар етірек керек? 14-15 ешілік еш үсімірлер аларға аралашу чыры, аралашырға керек. Әгер де иде алар білен аралашмайлар екен, бұл ұшырақта бай ғайлемі ол, қайыршы ғайлемі ол, түбен дәрежеде ғайлемі, алар орамға шығып кетті. Орамда өздерін табалар. Алар ғайтайлар, көрсет сен өзіңнің ненде егіт екеніңі дей. Көрсетті ол. Ол бетені аңлап та бітірмескен мүмкен, аларың бетелі психик сындығып та жетмеген. Дейс кіріп кетірген мүмкен мінен бұл ұшырақты. Анарысың айында қайбіретенелер біт біздің ақша білен бек қаты бағаларын сатып алу деп әйтеміз енді мұнданы. Кепнің ақша шылы уақыты ек балаға, мұнда енді көбірек сатып алуға башылана. Нәрсе керек, бала нәрседілер енді білмейінді. Мені қар минуттан аның ұйыштыру баланың тайминг деп әйтелер. Әйтелер, шушығына құтқарған мүмкін ме? Бұғына құтқарып та бітірмескен мүмкін. Баланың өзінден де тұрау ол. Нендейрек аның психиксі. Рафил әфенді, мені шушыңды ұйышқан жинайшыл түркімлерге әлекмеуді, ғымен оларына бұлдырмауды, олар біле күрешті нәрсе тойының нұқтасы болырға тиеш. Мен ұйлағанша, мені қарағылар, мені дұрыс айттылар. Идеология жоқ бізде бүгін. Біз бүгін өстірдік интернет егітлерін, қызларын өстірдік бетінде. Алар совсем бөтен егітлер. Интернетті алар көрелері, нәрсе ғана көрмейлер ана бітінай бір баранда. Бай машиналар, бай қызлар, аларға ақша керек дегесі аларда жоқ ол. Бүгін әтиянелерінің ішлерге алар біле отыра вақытлары бі. Әтиянелерін көзлерін ақайтып, жүгіріп, ақша ішлерге тұрышалар. Потому что ақша жоқ, ақша әз төрелер, бітін жерге төлерге керек. Оның бір тәуі, мәктеп ұқтырағына тұрыша. Мәктепте ол профилактик... Демек, оны да ұйыштырға керек деп айтасыз білесіз. Мен ұйыштырға керек. Мәктепте ол бірінші болып образование барайында ұқыту бара, но екінші болып
А может быть, наоборот, бірінші болып, біз балалар біле шығылену тұрын. Не ішлей ол, нәрсе ішлей, кім біле сияше, қарарға керек. Ну, а полиция өзісін ішлейінді ол, сәргет еш полиция өзісін. А, Жәудет абай, мен әшінді ешқан жіне әшел түркімлердің бұлдырмауды, нәрсе тайын ұнықтасы бұларға тиеш? Тайын ұнықтасы, мұна бүтін жемгетшіліктің үшін білен кіреші. Бір әтиянегіне бұлдыр алмайды. Мұна Овиятіліш районда әлі жұл вакиғадансың. Әтиянелеріні чақырып сөйлешебіз енді. Әнесі сізімше де қолған. Ярты сәтті әйленген де көйткен мұна шыл. Түнне сигнал келген де, тұрған да кеткен уже 20 минутта. Бәлкі сапаға соларға шыққандар. Мектепнің мұна Рафил Қаптрафиш дұрыс айтты. Бар тек ұқытуғына түгіл тәрбие білен шүгіленірге тиіш. Онары біздің бетін инвалид болмаған білен үшілеуші комиссиялар бар. Шулар құқық сақлары әйткенімше тек тұрмай бар ішілейбіз. Бұл мәселе бек жетті. Олға табада бұл үш доғамитлер деп шанып қаласыбыз келе. Өзіңізге һәм балаларыңызға қарата иғтибарлырақ болыңыз деген тілекте сау болашабыз, есен емін болыңыз.